Саяси қуғын-сүргін құрбандарын ақтау өзекті мәселе. Осы мәселе төңірегінде өңірлік жобалау кеңесі де бірнеше бағытта жүйелі жұмыс атқаруда. Мемлекеттік комиссия жалпы бұл өңірлік жобалау кеңестерінің алдында міндеттер қойған. 28 жылдары тәркіленген кулактар дейміз, одан кейін байлар, жартылай федалдар, орташа шаруалар. Олардың санын анықтау. Біздің Ақмола облысында осындай жер аударылғандар конфискацияға ұшыраған халықтың саны қаншама болды. Және де олар қай жерлерге барды, келді ме, отанына қайтып оралды ма, осы Ақмола облысына келді ме, олардың ұрпақтары қандай, олар ақталды ма, ақталмады ма мысалға. Сол мәселелерді архивтік деректер арқылы бүкіл аудандарды аралай жүріп, олардың мысалға кейін қалған ұрпақтарының да айтатын материалдарын қолдана жүріп, осы мәселелерді қарастыру. Тарихшы айғақ дәлелсіз жұмыс жүргізбейтіні мәлім. Сол себепті жобалау кеңес мүшелерінің жұмыс барысында сүйенері мұрағаттық құжаттар. Оның нәтижесінде жыл соңына дейін ұжымдық монография, естелік кітаптар, көтеріліс болған жерлердің жаңа картасын жасау көзделіп отыр. Бізде осы жұмыс мамыр айынан бастап жүріп жатыр. Қазіргі жаңағы жұмыстарымыз мұрағаттан әкелініп материалдар, ол есімдерді біз қазір өңдеп, сол бойынша жаңағы істерді қарастырып жатырмыз. Қандай жағдайда не жұмыс өте көп, ауқымды. Бұл жаңағы 1-2-3 айда аяқталатын нәрсе емес, бірақ біз осының басталғанына, осының істің басталғанына өзіміз тарих ретінде қуаныштымыз өте. Бұл атқарылып жатқан жұмыстар ұлтының жарқын болашағы үшін жазықсыз жапа шеккен азаматтардың алдындағы парызымыз деп атап өтті кеңес мүшелері. Мадина Қадырбек, Дархан Мүжібаев, Берік Манап, Көкше ақпарат.